Бүгін ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің күні. Ел диқандары мен шаруалары атаулы мерекеге биыл да зор табыспен жетіп отыр. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Алматы облысында тұратын жеке шаруа Бекет Дүйсенбаев лақтары 200 мың теңгеге бағаланатын ешкінің ерекше түрін бағады. Альпілік және англо-убиялық ешкілер елімізде сирек кездеседі. Институттағы жайлы жұмысын тастап, кәсіп бастаған шаруа 2 жылда ешкі басын 200-ден асырған. Альпілік ешкінің саулығы күніне 5-6 литр сүт береді. Ешкі өсірудің арқасында Бекет Еуропаның бірнеше елдерін аралады. Тәжірибе жинап, білімін жетілдірді. Мақсаты кәсібін кеңейтіп, асыл тұқымды мал басын арттыру. Табыс көзімен айналысып отқан халықтың көзі жетіп отыр ғой. Бұның енді әр малдың өзінің асыл тұқымдысы қымбаттар болады. Мысалы, басында группаға кіріп көп халықтар түсінбей жататын бұны. Бұл неғып бағасы қымбат, бұл одан да бір сиыр алмаймыз ба деген сияқты. Субсидия беріп неғыса, ешкі шаруашылығымен айланысса, 19-дан бері жүргіземіз осы ешкі шаруашылығы бойынша. Мемлекеттік қолдаудың арқасында Бекет Дүйсенбаев сияқты шаруалар мал басын арттырып, кәсібін кеңейтуге мүмкіндік алды. Айталық соңғы 10 айда елдегі ірі қара 9 миллион, қой мен ешкі 23 миллион, жылқы 4 миллион, түйе 277 мың, ал құс саны 54 миллионға жеткен. Өсімдік мал шаруашылығын дамытуға мемлекет тарапынан жасалып жатқан қолдау жоғары. Биылғы жылға 425 миллиард теңге қарастырылған. Оның ішінде 115 миллиард теңге мал шаруашылығына, 100 миллиардқа жуық қаражат өсімдікке, 200 миллиард теңге қаржылай құралдарға қарастырылған. Бұл инвестициялық субсидиялар және қаржы кредит несиелендіру сол пайызын төмендету бойынша. Елде агроөнеркәсіптік кешенді дамыту жөніндегі ұлттық жоба жүзеге асырылуда. Құжатқа сәйкес 2025 жылға дейін 1 миллион ауыл тұрғынының табысы артып, еңбек өнімділігі 2,5 есеге жоғарылауы тиіс. Отандық сарапшылар агроөнеркәсіп кешенінде қазірдің өзінде даму бар дейді. Мәселен, елде азық-түлік өндірісі 3,1 триллион теңгеге жетіп, экспорт көлемі рекордтық шаманы құраған. Қазақстан является одним из ведущих стран. Ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспорты бойынша Қазақстан әлемде көшбасшы елдердің бірі. Біз бидай мен онды шетелге сатамыз. Соңғы жылдар майлы дақылдарды да сата бастадық. Былтыр ет экспорты рекордтық көрсеткішті құрады. Жалпы ауыл шаруашылығының экспорты 5,6 миллиард ақш долларына жетті. Бұл бұрын-соңды болмаған көрсеткіш. Таяу жылдар оны 10 миллиард долларға жеткізуді көздеп отырмыз. Ауыл шаруашылығы еліміздің азық-түлік қауіпсіздігінің кепілі. Агроөнеркәсіптік кешенді дамыту, оның бәсекеге қабілеттілігін арттыру стратегиялық міндет. Оның дамуына ықпал ету мемлекеттің ғана емес, фермерлердің алдындағы маңызды міндет. Қуандық Танабас, Наурызбай Құрманғазы, Хабар 24.